Әлемнің алдыңғы қатарлы 30 елінің құрамына қосылу үшін Қазақстанның агроөнеркәсіп кешені инновациялық бағытта дамыту маңызды. Бұл салаға жаңа технологияны енгізу әсіресе азық-түліктің 85% сырттан тасымалданатын шөлейтті Маңғыстау өңірі үшін аса қажет. Жердің құнарсыздығы мен жер суларының аздығына орай аймақ диқандары көкөніс пен бақша дақылдарын өсіру үшін тамшылата суару әдісін қолдануға көшуде. Биыл осы технологияны пайдаланатын шаруаларға берілетін субсидия көлемі 2 есеге көбейді. Талант Наразбаев 4-5 жылдан бері жылыжай шаруашылығымен айналысып келеді. Шаруа негізінен көкөніс түрлерін өсіреді. Ақпан айында еккен қиярлары пісіп жатыр. Бұрын жылына 400 келі көкөніс жинап алса, жаңа технологияға көшкелі бері өнім көлемі ұлғайып 3 есеге дейін өскен. Жылыжай директоры шаруашылыққа тамшылата суару әдісімен қоса тағы бір тың тәсілдерді енгізіп тиімділігін байқаған. Біз көкөніс тұқымын топыраққа емес, кәдімгі пальманың шырындысынан жасалған арнайы препаратқа егеміз. Ол Шри-Ланкадан әкелінеді. Мұның тиімділігі бойындағы ылғалды ұзақ уақыт ұстап тұра алады. Ал қолдану мерзімі біткен соң егін алқаптарына барып тыңайтқыштың орнына пайдалануға болады. Әрі аталған шырынды экологиялық таза өнім болып саналады. Судың тапшылығы мен жердің құнарсыздығынан аймақта егін шаруашылығы кенже дамыған. Мұнда тек бақша дақылдары мен көкөніс түрлері ғана өсіріледі. Шөлейтті өңір үшін ең тиімдісі суды барынша үнемдейтін тамшылата суғару әдісі екенін түсінген басшылық егін салынатын аумақтың 70% осы технологияны қолданушы шаруаларға беріп жатыр. Мақсатымыз ауыл шаруашылығына жаңа әдістерді енгізу арқылы бәсекеге қабілетті өнім өндіру. Бұл өңір тұрғындарын жергілікті азық-түлікпен қамтып қана қоймай, шағын және орта бизнестің өркендеуіне де мүмкіндік бермек, дейді сала басшылары. Ауыл шаруашылығы тауар өндірушілерді ынталандыру мақсатында біз беріп отқан субсидияларымызды көбейтіп отырмыз. Нормативін көбейтіп отырмыз. Жалпы биылғы егін шаруашылығына субсидияға облыс бойынша 112 миллион теңге бөлініп отыр жергілікті бюджеттен. Бұл енді былтырғымен салыстырғанда былтыр 56 миллион болып еді, 2 есе көбейіп отыр. Бүгінде Маңғыстауда 100-ге тарта шаруа егін шаруашылығымен айналысады. Олардың санын көбейтіп, ауыл шаруашылығын дамыту мақсатында әр ауданнан агроөнеркәсіп аймақтары салынбақ. Онда шаруалардың өз ісін бастап кетуіне барлық жағдай жасалатын болады. Жоба мақұлданса, бұл шаруа биылдан қалмай басталады. Гүлмира Әбішева, Ринат Досалиев, Маңғыстау облысынан.